Көзіме шөп салып жүрсің бе? Не дейсің? Жоға да? Айжанға да солай айтасың ба? Қайдан шыққан Айжан ол, а? Қайдан білейін? Жарайды, қуасың сен. Қоя бер, мен кеттім. Қай албастыңа кетіп бара жатырсың? Қайдағы албасты? Онда қайда бара жатырсың? Менің маңызды кездесуім бар. Сен білесің ғой. Сен бәрін білесің, сайтан алғыр. Қара да тұр, ұсталып қалып жүрме маған. Қайда бет алдың, сұлу жігіт? Қане, қане, қане. Гүлің қолыңда демек, ал маған ешқашан гүл сыйламағансың. Нысана көзделді. Сәлем, әжетай, тосын сый. Кеттік пе қыдыруға? Сол да сұрақ болып па? Жаным, қоқысты шығаруға қалай қарайсың? Әрине, жаным. Мысықтың тамағын берші. Иә. Балалардың да. Кредитті төлей сал. Қалай ғана ұмыттым. Маған тамақ дайындашы, ыдыс-аяқтар жинай салшы. Жарайды, жаным. Шай әкеліп берші. Марат, бәрі дұрыс па? Туалетті жуа салшы. Тоқта, тоқта, сабыр ет. Әйеліңе өзіңді басындырма. Әйтпесе өмір бақи солай болады. Мен дайындалайын, ал сендер мені осында күтіңдер. Жоқ. Біз Мараттың үйіне барып сол жақта ішеміз. Жоқ. Не дейсің? Соңғы рет айтамын. Жоқ дедім бе? Жоқ. Яғни біз 10 минуттан кейін қайтып келсек бола ма? Дәл солай, сүйемін сені. Не? Маған пицца алуды ұмытпа. Бізде 10-ақ минут уақыт бар. Қандай 10 минут? Менің күйеуім қандай тіл алғыш еді? Не айтып жатыр едім? А, қаңғыбас жайлы. Ту, тым ащы екен. Бір ұрттасам бола ма? Сілекейлеп тастайсың ғой. Марат, сен шын айтасың ба? Мен тек бір-ақ рет ұрттаймын. Жарайды. Рахмет. Негізі өзің-ақ құйып алсаң болатын еді. Қоя бер. Сонымен қаңғыбасқа видео сәлемдеме түсірген болатынмын. Жіберу керек енді. Алмас, дайынсың ба? Кеттік. Дайынмын. Досым, күшігіңді өзіңмен бірге алып ал. Үйімнің астан-кестеңін шығарғанын қаламаймын. Жоқ, Кензо тәртіпті. Мен оның көздерінен қандай тәртіпті екенін көріп тұрмын. Мен оны тышқан сигеніне дейін үйретіп қойғанмын. Бір нәрсені сындырса, сен жауап бересің. Еш алаңдама. Неге осы иттерді ойлап тапты екен? О, әкең сіген иті! Достым, кешірші, оның бұрын мұндай әдеті жоқ еді. Үй, әркез осылай. Бұл менің кәріс көршім ғой. Не дейсің? Мына жын ұрған албасты қайдан пайда болды? Оны дұрыстап емдету қажет. Тоқта. Ал Кензо қайда? Айттым ғой көршім кәріс деп. Кензо! Ол қызбен жүрейін бе? Егер саған ұнаса, неге жүрмеске? Шыны керек білмеймін. О, өзі де келе жатыр әне. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around, when you... Өй, мына қыз адам болмайды. Солай ойлайсың ба? 200%-ға. Онда қазір қара. Жаным, бізде бәрі бітті. Қош бол. Досым, жарайды. Ақылыңа рахмет. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. Тыңдашы, сұлушаш, маған не айтпақшысың сонда? Марат, мен сені сүйемін, бірақ сен бәрінен жалыққан секілдісің. Қалай ғана олай ойлайсың? Бізде бәрі бітті. Тоқташы. Туф, сөмкемді ұмытып кетіппін. Сабыр ет, бауырым, сабыр ет. Мен сөмкемді ұмытып кетіппін. Қаңғыбас. Парақшаға тіркел.